Достар. Мен мектепке барайын деп отырмын, бірақ дала деген қараңғы, қарасаңдар. В общем, мне надо тәтті печенье апарамын. Сосын самсаның исі шығатын нан апарамын, мен өзі білем ой. Нан болғанда, нандай. Булочка сияқты ма, вообще басаң сосын ішіне. Сосын су алып баратырмын. Еще ақша апаратыр, самса аламын, печенье аламын дейді. В общем, мектепке тамақ жеу үшін барасың, ау деймін, иә? Аш қарақ. Рахмет, білімін де ала. Катя, бізбен бірге тамақ ішіп отыр. Алихан ұйықтап жатыр. Екеуміз тамақ ішіп отырып тамағымызды. Иә, таңғы асымызды. Таңғы асты тойып жеңе, достар. Құлақ қайт. Таңғы асты ішіп болдық. Таңғы астыңға тұстарын жуып қойдым. Кішкентай аяқ көшекеміз ғана. Ет шығарып қойдым. Обедке кеше асқабақ алғам. Асқабақ пен картошка қуырғым келіп тұр етпен. Мында фарш пен самса шығарып қойдым. Осылай самса жасап тұстарым келіп тұр қазір. Может, асқабақ қосып шығарым ішінен қалса шамалы. Үшім обедке дайындық. Ой, молодец. На наклейкілермен ойнаватыр Алихан мамасының қасында. Иә, магнит екен ғой. Аяқ ұшмаған магнит қой дейді. Ой, молодец. Не қажапстыр, не қажапстыр. Ой, молодец. Алма кетті. Сәбіз кетті. Самсаны жасап, морозилке қатырып қойдым. Мұнда самса пісіріп жатыр мұжы. И мында анүлік сабақтан келді. Үйге кірісімен ненің есі шығып тұр? Самса. Самсаны есі шығып тұр, бірақ самса әлі піскен жоқ, енді піседі. И мағаннан да күшті хата келіпті ғой. Мә, күшті, иә, қараңыздаршы. Мынаны бояса вообще күшті болады енді. Не? Луми влог, күміс кнопка дейді. 100,000 подписчик, значит, 100,000 теңге дейді. Мамасына, папасына жүрек жасаған. Мама, папа, мен сендерді өте е қатты жақсы көремін. Андай жүректі қалай істеген, е? Қолмен істейтін жүректі, смайлик. Вау, қалай күшті жасадың сен, а, Ангелек? Золотой. Осыны боясаң әдейін болады енді, е? Иә. Мен де сені жақсы көремін бұдан. Не үшін? Мен де сені жақсы көремін. Мен де сені жақсы көремін. Есе, вообще, вообще, демесе, давай шешініп, бет оғыңды шуағы. Татеше санаше алып келген суретті бояватым. Мама, мен сүйтті, самса мен сүйтті, тамағымды пісіріп қойыптым. Айтпақшы, мен мектептен келіп қанда кішкентай-кішкентай қарлар жауып отыр жайменде. Жерде де қар жауып отыр ма? Қай қаладан сіздер, комментарияға жазып кетіңіздер.
Сабақ болып ойнаватсың ба? Сабақ болып ойнаватып тұрсың. Бүкіл нәрсе бар нанның ішінде, нанның ішінде не салып алғансың? Ананың ішінде не салып алғансың? Көше үйдегі бүкіл мусорды салып алған ғой. Магазинге барып келдік. Барып келдік мес. Апамыз. О, Алих, Аякуштың заказын алып кетті ғой. Білмеймін, осы қыз деген мә, Қазақстан шоколад десе прям қуанады ғой. Біз тек қана нан, күнде нан мен сүт қана аламыз. О, үш сүт әкепті ғой бірден. И памперс. Әрине болады, әкел. Ашып, тәтеңе де бөліп берейік, иә. И мұнда қыздар деген ақша жинаватыр ғой. Екеуін бірдей бөліп алдыңдар ма? Сенікі де 200 ба? Өздері ақша жинаватыр. Ангелюк, сен не аласың? Менде мама не сен 120 болды, иә. 120 емес. 1020 біздің Ангелюк ақша санады. Енді үйреніп жүр. 1200-ге 200 теңгені қоссаң 1400 теңге болады. 1400. Айкуси да ақша жинап жүр. Бұда бір 800-900 теңгедей болған шығар. Мына кәселем ауырлап кетіпті. Иә, сен неге жинаватсың ақшаны? Финалға жинаватыр. Өзі еңбектеніп жинасын деп жинаватыр. 100 теңге, 200 теңгеден. Казахстан. Шартышкала дошып кетті Аякуштың. Аякуш талқан жейм деді. И талқан дайындап тұрмын. Әнілік те жейм деді. И Алихан да жейм деді. Міне, талқан дайын. Талқанды қатты сас көйем. И бізде бүгін нандай пакет алып келді ғой папамыз. Күнде бізде асыраушы ғой, күнде бір пакет алып келеді. Үш мен асаңыздар күшті пирог қыздар деген қуан отыр. Қуан отырсыңдар ма? Иә. Түрлі түсті. И памперс обязательно. Челленджерімізді көріп отырып пирог жегім келіп кетті. Өзінің челленджерін көріп отырып пирог жегісі келіп отырады как раз. И папасы соны сезді де. Жомарт, сездің ба соны? Памперс. Қалай тәтесі беріп жіберген ғой. И осындай пирог беріп жіберген. Асташ, ашы. Мә, күшті, жақсы болды ғой шай ішетін. Әйтеу күн ба? Шамал, біраз болып қалып еді. Үш төрт күн болды біз үш нәрсе тәтті алмағанымыз ғой. Кеше жеп алған ба шоколад. В общем, осылармен біз қазір шай ішеміз. Бірінші папамызға жақсылап тамақ беріп алайық. И папамызға обязательно күнде түнде күнде түн болған кезде тиын береді. Түн болған кезде дейді. Жұмыстан келген кезде тиын береді. Екеуі жинаватыр. Сосын бір күнде бере салуға болмайды. Күнде обязательно бөліп беру керек. Екеуі жинап үйрену керек. Мен 6000 5000 жинаймын. Аякуш 4000 Аякуш финалға мен сіздер дәмегенде екен бірге көрейік. Қайсы тәттірек соны көрем, бірақ бәрі бірде. Ал Алиха нан жегісі келіп тұр. Нан жегін келіп тұр ма? Нан жегісі келіп тұр. Надан жегісі келіп тұр ғой Алихан деген. Мынаны бүйтіп алып түсе отыр ғой. Қарасаңыздар. Иә. Сразу мына жерінен түсе отыр ғой Алихан. Иә. Бірақ что там не ғымады. Мына дәу болғасын мынадан жегісі келіп тұр ғой. Үйді кішкентайдан жеп жатыр. Күшті ме екен? Қайсы болғанда бәрі бірдей ғой, иә? Иә.
Надо просто дәмжесіні. Үшер бірдей, надо дәм. Үшер бірдей. Мен анда ана баунчидің несі ғой, ну, себетін. Мен атын ұмытып қалдым ғой. Комментария жазып кетіңіздер, осының атын едетін еді, ну, ақтың. Шепочка. Шепочка басты. Мен шай әкелем дейінші, шыдамай әтір, шайым қайнамай әтір. Челлендж, пирогтарға, тәттілерге. Мама, мама. Тәтті, сет алмай.